Ақтөбе облысындағы 20 ауыл тұрғыны жылдамдығы жоғары интернет қызметіне қол жеткізді. Нәтижесінде жергілікті халық, аудандық, тіпті ел ордалық дәрігерлердің көмегіне жүгіне алады. Сапалы байланыстың орнайы өңірлерде телемедицинадан бөлек өзге де салалардың дамуына жағдай жасап отыр. Себебі дер кезінде ақпарат алмасу үшін аудан орталығы немесе Ақтөбеге барудың қажеті жоқ. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Так как есть все-таки указание на протеин. Елордалық дәрігер Гүлмира Мағзымованың қабылдауына бұл жолы Ақтөбе облысының Алға ауданына қарасты Үшқұдық ауылының тұрғыны жазылған. Төртінші сәбиін күтіп жүрген Гүлім Докина білікті маманның ақыл кеңесіне жүгінуді жөн көріпті. Ол үшін ауылдан шықпай-ақ телемедицинаның көмегімен жүздесуге мүмкіндіктің болғанына разы. Анализдерімде шамалы өзгерістер болып тұр. Сол үшін дәрігерден кеңес алып келдім. Бүгін негізі Астанадағы врачпен сөйлесіп, консультация алып жатырмын. Қазақ Телекомға да көп-көп рахмет. Осы интернеттің барына ауылда интернет бізге көп қажет. Қазіргі заманда сапалы интернеттің келгеніне мұғалімдер де дән риза. Күнделікті оқу үрдісіне түрлі онлайн алаңдарды қосып, білім беруді оңтайландырып отыр. Соңғы 2 жыл ішінде өңірде Талшықтау оптикалық байланыс желісінің 600 шақырымы тартылған. Нәтижесінде 20-дан астам мектеп, 18 медицина нысандары мен 80-ге жуық мемлекеттік мекеме интернетпен қамтамасыз етілді. Біздің басты мақсатымыз қалалар мен ауылдардың арасындағы цифрлық теңсіздікті жою. Сондықтан желі тарту мен базалық станциялардың құрылысын белсенді жүргізіп келеміз. Аудан орталықтарын айтпағанда Шалғайдағы ауыл тұрғындары да жоғары жылдамдықты интернетке қол жеткізуі тиіс. Талшықты оптикалық байланыс желісін жүргізу 250 плюс жобасын жүзеге асыруға да жағдай жасап отыр. Яғни 250-ден астам тұрғыны бар. Әр ауылда ұялы телефон базасын орнатуға болады. Мәселен, Ақтөбе облысында 214 елді мекенді толық қамту үшін ұялы операторлар 3G стандартының 100 базалық станциясын қойған. Мансұр Есқожин, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24.